Технология және оның авторлары, жетістіктер мен сәтсіздіктер, армысыздар эфирде хабар 24 телеарнасының Tech News жобасы. Студияда Талғатбек Абдығожа. Бүгін Марста өмір сүріп, бейнені генерациялаймыз. TikTok жасанды интеллектіге ие болды. Әр шығармашылықты арттыруға арналған жаңа функция енгізді. Қоршаған орта үшін күрес, америкалықтар көмірді күнге айырбастады. Оңай құпия сөзді ұмытыңыз, керек кеңес айдарында қандай түрін таңдау керектігін үйретеміз. TikTok'ta жасанды интеллектсіз бар бейне генерациясы пайда болды. Танымал платформада енді мәтінді абстрактылы өнерге айналдыруға болады. Онысы AI Green Screen деп аталады. OpenAI компаниясының DALL-E нейрондық желісінің жұмысына ұқсас, бірақ әлеуметтік желіге арналған нұсқасы шынайылығымен таңғалдыра алмайды. AI Green Screen'de жасалған бейнені фон ретінде пайдалануға болады. Жетілдірілген DALL-E 2, Midjourney және басқа да нейрондық желілерден айырмашылығы тым абстрактілі туындыларды жасайды және шынайылыққа ұмтыла бермейді. TikTok мұндай қадамға әдейі баруы мүмкін. Себебі жүздеген миллион пайдаланушы үшін фото реалистік алгоритмді қамтамасыз ету айтарлықтай есептеу қуаттылығын қажет етеді және күтпеген нәтижелерге әкелуі ғажап емес. Мәселен, зорлық зомбылық көріністері бар сурет немесе эротикалық мазмұндағы бейне жасалуы ықтимал. Арнайы функция іске қосылған соң қосымша оның жұмысына қатысты бірқатар мысалды ұсынады. Пайдаланушылар қазірдің өзінде AI Green Screen көмегімен бірнеше трендті бастап кетті. Ақш электр станциялары экологиялық таза энергияға ауысып жатыр. Кейбірі көмірдің орнына күн көзін пайдаланады. Бұл әдіс экологиялық жағдайға еш кері әсер етпейді. Бұрын бұл станция көмірмен жұмыс істеді. Ауаға парниктік газдарды шамадан тыс мөлшерде бөлетіні. Енді жағдай басқаша. Қоршаған ортаға еш зияны жоқ. Көмірдің орнына күн батареялары қолданылады. Біздің энергетикалық компаниямыз Техас пен Калифорнияда көмірмен жұмыс істейтін зауыттарды күн панельдеріне көшіру жобаларын жүзеге асыруда. Климаттың өзгеруі елімізге және әлемге кері әсер етіп жатқанын білеміз. Мәселені шешудің бір ғана жолы бар. Көмірден күн энергиясына көшу және қоршаған ортаны сақтау бастамалары бізді барлық мәселеден алып шығады. Vistra Corporation жақынырада Иллинойс штатында 500 миллион доллар тұратын жобаны қолға алмақ, яғни жаңартылатын энергия көзі бойынша кешенді жұмыс басталады. Энергетикалық компаниялар қолға алуы тиіс міндеттер бар. Жаңа қуат көздеріне көшіп, тұрғындарға жайлылықты арттыру қажет. Жобаны жүзеге асыру кезеңінде бірқатар жайтты ескере білу маңызды. Нәтижесінде көп жылдар бойы топырақ пен суды ластап келген аумақ күлден тазарар еді. 2021 жылы көмірі Ақштың энергия өндірісінде 19% құрады. 11 жыл бұрын көрсеткіш 45%-ке теңеді. Соңғы жылдары елде 360-ға жуық көмір станциясының жұмысы тоқтады. Альберт Эйнштейнге ұқсас гуманоид және COVID-19 сынамасын алатын робот. Қытайлық өнертапқыштар роботты техника саласындағы жаңа жобаларын көрсетті. Дүниежүзілік конференция аясында кейбірі үздік деп танылды. Көрмеде көпшілік назарына Қытайдың X-Robot роботты техника компаниясының гуманоидты механизмі ұсынылды. Онысы адамдармен қалай сөйлесу керектігін біледі. Робот бет-әлпет қимыл қозғалысқа қарай шешімдері қабылдайды. Сіз онымен жақсы көңіл күйіңіз, немесе қайғымен бөлісе аласыз. Деректер базасы негізінде эмоцияны талдайды және түрлі жауаптар береді. Көрмеде бірнеше медициналық робот, соның ішінде COVID-19 сынамасын алуға арналған автоматтандырылған қондырғы да көрсетілді. Жаңа заманғы қондырғылар қатарында тізеге хирургиялық операция жасайтын робот та бар. Өнертапқыштар медицина бағытындағы өнертабыс ем шараларын жақсартады деп сенеді. Қазір Қытай астанасының тұрғындары қалада жүру үшін 3 күн сайын ПТР сынама тапсырады. Биоматериал алудың автоматты әдісі бұл шаруаны айтарлықтай жеңілдетеді. Бұл
Bristol'degi Mars üyi. Британияда адамдарды Марста өмір сүруге бейімдейтін ғимарат салынды. Арт туындысы басқа планетадағы тіршілік ету жолдарын егжей-тегжейлі көрсетеді. Элла Гуд пен Ники Кент есімді суретшілер бұл туындының дизайнын әзірлеуге 7 жыл уақытын жұмсады. Ғарышкер ғалымдар мен сәулетшілер және инженер мамандардың көмегіне жүгін. Мақсат жерден тыс ғаламда да тіршілік барын дәлелдеу, адамзаттың көзқарасын өзгерту. Бұл адамдардың келешек өмірі туралы ойланатын жер. Марстағы және жердегі тіршіліктің айырмашылығын түсінеді. Өзге ғаламшарда шапшағын кеңістікте жүре алуыңыз мүмкін, бірақ бір элемент бұзылса дереу жөндеу қажет болады. Онсыз күнделікті тыныс тіршілік жалғаспай қалады. Марста осындай ерекшеліктерді ескеру керек. Сарапшылар тобы қызыл планетаға қандай материалды тасымалдауға болатынын ескеріп, Марстағы үй-жайдың жобасын дайындады. Құрылымына өзге ғаламшарда кездесетін элементтер де енді. Нәтижесінде кеңістік үрлемелі типте бой көтеретін болып келісілді. Марстағы тұрғын үйде жерасты бөлмелер де бар. Оған жоспар бойынша қызыл планетаның қыртысында табылған лава түтіктері пайдаланылады. Марста ең бастысы өмір сүретін орын толығымен ауа өткізбеуі шарт. Себебі сырттағы атмосфера өзгеше, негізінен улы. Үстіңгі жағында қонақ бөлме болады. Оны үрлемелі етіп жасаймыз. Құрылыс материалы ретінде су және жақын маңнан табылатын қатты топырақ пен бетон қолданылады. Яғни біз бетон қоршау үшін қалып ретінде үрлемелі құрылымды қолданып жатырмыз. Жоба бойынша жалпы ауданы 53 шаршы метрлік екі қабатты үй салынды. Ол күн батареясынан қуат алуға тиіс және ондағы орташа температура Цельсий бойынша 63 градусты көрсетеді. Гидропоникалық қонақ бөлмеде өсімдіктер өседі және бұл адамдарға демалып, әрі пайдалы тағам жеуге көмектеседі. Жерасты деңгейінде негізгі жүйелер, басқару пульті, екі адамдық ұйықтайтын орын, сондай-ақ жуынатын бөлме мен дәретхана орналасады. Идея жақсы. Басқа планетада болу қалыпты өмірге айналуға тиіс. Адамдар бұл нәрседен де жайлылықты сезеді. Жеңіл құпия сөз аккаунттың бұзылуына алып келеді. Мұндайдың соңы жеке деректердің ұрлануымен аяқталады. Жай ғана ескерту емес, шынайы жанашырлық деп қабылдаңыз. Бүгінгі керек кеңес айдарында жеке кабинетке қандай құпия сөз таңдау керектігін айтамыз. Тедвайзер порталы кең таралған әрі ең жеңіл құпия сөздерді жариялады. Алғашқы үштікте QWERTY 123, бірден 5-ке дейінгі негізгі сандар реттілігі бар. Бұның барлығын бұзу хакерлер үшін оңай шаруа. Пайдаланушылардың көбі құпия сөздерге жеңіл қарайды. Былтырдан бері жағдай жақсара қоймады. Адамдар әлі де ақпараттық қауіпсіздігіне мұқият емес. Цифрлық әлемдегі теріс ниеттілер оны түрлі тәсілдермен бұзады. Әсіресе әлеуметтік инженерияны жиі пайдаланады. Фишинг те кең қолданыста. Сондықтан сарапшылар құпия сөздерді таңдаудың бірнеше әдісін ұсынып отыр. Біріншіден құпия сөз ұзақ әрі күрделірек болуы қажет. Дерек неғұрлым құнды болса, қауіпсіздігі соғұрлым жоғары деген сөз. Кем дегенде 12 таңба, яғни кейбірі кіші және бас әріптен құралуы шарт. Сандарда кездесуі міндет. Екіншіден құпия сөздің қауіпсіз жерде сақталуын қадағалаңыз. Ол жазылған құрал көзге көрінетін орын немесе компьютердің жанында болмауға тиіс. Үшінші кеңес әр қосымша немесе аккаунтқа жеке-жеке таңбаларды енгізу керек. Бұлай болмаған жағдайда сайттар мен құрылғыларда ақпаратты қауіпсіздік жылдам бұзылады. Бұдан бөлек құпиялыққа веб-сайт немесе домен атауларын мүлде пайдаланбау қажет. Және ол логинге мүлде ұқсамауы да шарт. Уақыт өте өзгертіп тұру сұралады. Кемінде 6 айда бір мәрте. Тағы бір ерекшелік құпия сөзді қалпына келтірерде көп деңгейлі аутентификация маңызды рөл атқарады. Кейбір қылмыс әлеміне сүйікті музыкалық әуеніңіз немесе әжеңіздің атын білу қиын шаруа емес. Олар мұндай ақпаратқа оңай қол жеткізеді. Сондай құпия сөздерге аты жөн, туған күн, телефон нөмірі сынды жеке деректерді қосуға болмайды. Ең дұрысы кез келген әннен сөз тіркесін пайдалану ұтымды шешім болуы мүмкін. Тек бас әріп немесе белгілі бір таңбаларды қалдырмау қажет. Және оны кері ретпен орналастыру да құпия сөздің беріктігін арттырады.